Құрметті студенттер, сіздердің назарларыңызға 8-ші дәріс балаларды рухани тәрбиедің маңызы. Сіздер жақсы түсінесіздер, білесіздер. Рухани дегеніміз сөздің өзі қалай деп түсінесіздер. Баланың музыка арқылы рухани бейнесін қалыптастыру арқылы музыканың қызметті тұлғаның адамгершілікке қасиеттерін қалыптастырады деген сөзді сіз жақсы білесіздер. Рухани дегеніміз адамның ішкі ішіндегі байлық, адамгершілік, ізгілік, осыларды балаларды қайтеріміз керек. Музыка арқылы біз дамытуымыз керек. Музыка баланың рухани бейнесін қалыптастырып отырып, оның сезіміне әсер етеді. Балаларды әртүрлі эмоционалды мазмұнды шығармалармен таныстырғанда біз олардың алаңдатушылығын түрткі бола аламыз. Туған өлке туралы ән отанға деген сүйіспеншілік сезімін оятады. Әртүрлі халықтардың қарабұттары әндері билерге, салт-дәстүріне, әдет-ғұрыптарына деген қызығушылығын тудырады. Мысалы, қазіргі кезде балабақшаға беретін балаларға ауылым деген әнді айту барысында балаларға ауылға деген сүйіспеншілік, ауылға барғысы келетін апасына, атасына. Сонда ол балаларды бұл өте дауысқа ыңғайлы примарный зонада жазылған. Мысалы, жол жүрем бүгін, тағы да бүгін жол жүрем, ел жаққа барам, жүрегім ерітіп ел жүрем. Ауылдың суы, ауылдың нуы аңсата, дүрбен тірліктің дүрбен шулары шаршата. Ауылға барам, бәрі де туыс ел жақта, аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоқай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам, сүйініп тұрып анам сүйенген шарбаққа. Бұл әннің өзі, біздер өсіп кетсек те біз де өзіміз анамызды есімізге аламыз. Ол бала да соны әнді жақсы көреді. Бала бақшада жұмыс жасаған практика кезінде балалар осында айтайшы апай, осыны әнді орындайықшы деген жаңа бала бақшаның балалары өте сондай орынды сұрады, әнді орындады. Балалар ауылға деген, атаға деген, жаңағы ауылдың шайына, майына, қонақжайлығына деген сүйіспеншілігін балалардың рухани байлығын қайтеді, құрметті студенттер, байытады. Сондықтан біз әлемді айту барысында отанын, елін, ауылын сағынатын біз балаларды тәрбиелейміз рухани. Музыканың жанрлық байлығы кейіпкерлер бейнесіне және лирикалық көңіл күйді, әзілді қабылдауға көмектеседі. Мысалы, музыканы қабылдау барысында туындайтын әртүрлі сезімдер балалар алаңдатушылығын, олардың рухани әлемін байытады деп айта аламыз. Қалай байытады? Әрине, отан туралы ән, жаңағы ана туралы ән, әке туралы ән, соның бәрі де адамның рухани байлығын дамытады. Көбіне тәрбиелеу міндеттерін шешуге ұжымдық ән айту, билер, ойындар ықпал етеді. Бұл ретте балалар ортақ алаңдаушылықтармен қамтылады. Мысалы, ән айту қатысушылардан біртұтас күш жігерді талап етеді. Ортақ алаңдатушылықтар жаңа дамуға жайлы тірек қалыптастырады. Ықыласқа бөленген ерке, өзіне өзі сенімді бала үшін басқа балалардың сәтті өнер көрсетуі оның жағымсыз көріністерін тежейді, қызметін атқарады. Баланың кейбірде өзі балалардың жағымсыз қызметтерін қайтерді, тоқтатады, ал жағымды қызметтерін ары қарай дамытады деген сөз. Осыған орай музыка қызметін тұлғаның адамгершілікті қасиеттерін қалыптастыруға қажетті жағдай жасайды. Болашақ адамның ортақ мәдениетін, бостандық негізгі іздерін қалыптастырады. Музыканы қабылдау ақыл ой процент жаңағы неменен тәрбием тығыз байланысты болғандықтан көңіл аударады. Мысалы, байқампаз да тапқырлық та болады. Өлең айтып тұрған бала өздеріне талап етеді. Балаларға дыбыстаудың есуінің арқасында олардың ерекше жаңағы салыстырмалы шығармашылық құрылымы талдауды үйретеді, талдауға әнді. Мысалы, кім қалай дұрыс орындап жатыр. Сондықтан бала педагогтың сұрақтарына жауап бере отырып алғашқы жалпылаушылықпен жаңа салыстыруларын жасайды. Музыка өнері өнердің басқа түрлерімен салыстырғанда уақыт жаңағы естерін нақты бақылауға мәжбүрлей отырып балаларды ұйымдастырады. Ән айтқан бала әрқашанда ол өте жаңағы талғампаз рухани бай бала деп
рухани бай екен біз сеземіз. Сондықтан да осы әнерді барысында қорыта келгенде балаларда адамгершілікке, ізгілікке, рухани бай болуға біз қайтуымыз керек, тәрбиелеуіміз керек. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Анау шықпай қойды ғой, жарайды.